Сәлеметсіздеріңе. Бүгінгі сабағымыз бұлтты және мобильдік технологиялар, визуализациялау технологиясы. Енді бұлтты технология ол сақтау құрылғыларына жатады. Mail.ru-да, облака, Google-да, Google диска, Яндекс диска, Яндекс-та, Яндекс диска. Осы сияқты бүгін біз сабақта соның ішінде сақтау құрылғысы Google дискімен танысамыз. Ол үшін бірінші сіздерде аккаунт болу керек. Аккаунт жоқ болатынса, аккаунт создать етіп аламыз. Өзіміздің аккаунтымыз бойынша Google дискіге кіреміз. Ең бірінші мысал, мой дискі ішіндегі барлық документтер осында тұрады. Компьютерде документтерді кіргізу болады. Өзімізге келген материалдар доступны міне осының ішінде тұрады. Мына удалить етілген папкалар, файлдар. Енді бірінші создать деп басамыз. Енді бұнда папка создать ету болады, барлық файлдар кіргізу болады, барлық папканы папка кіргізуге болады. Google документ, Word-та документ редактировать ету болады, және Word-та жаңадан создать ету болады. Excel таблицада редактировать ету болады, және жаңадан создать ету болады. Google презентация, презентацияны редактировать ету болады, және жаңадан создать ету болады. Енді бізде қараймыз, жаңадан на Google формамен таныстырайын. Google формада мына жерде Google формада сауалнама немесе тест құруға болады. Енді біз мына жерде новая тест қоятын болсақ, мына тестінің бірінші атын қоямыз. Қазір мен сіздерге тест қалай құру керекті көрсетейін, және оның ішінде тестің атын мембрана деп қоятын болсақ, бұны мембрана текстін редактировать етуге болады мына шрифттарды. Енді описание мембрана туралы не айтылады, осы туралы описаниені добавить ету болады. Енді мына жерде қараймыз, вопросы мына жерде келе сұрақтарымызды қоямыз. Мысалы диффузия деген заттың өз еркімен өсуі бірінші сұрақты қояйық. Келесі, мына жерге один из списка. Егер тест құратын болсақ, бір қана жауап болатын болса, один из списка таңдап аламыз. Бірнеше жауап болатын болса, несколько из списка таңдап аламыз. Бұнда файл кіргізу болады. Анкета қоятын болсақ, мына шкаланы таңдауға болады. Бірден 10-ға дейін балл бер десе, осы шкала түрінде осыны таңдаймыз. Сетка бұнда әртүрлі таңдаулар болады. Және мынау әртүрлі галочкалар, мынау уақыт, дата және уақыт қойылады. Егер сауалнама жасаған кезде біз текст енгізетін болсақ, мына текстті абзац түрінде және қатар түрінде мынаны таңдаймыз строка. Енді бізде мына сұрақты енгіздік, енді сұрақтың варианттарын қалай енгіземіз. Мына жерге вариант. Келесі текст жазғаннан кейін Enter клавишын басып отырамыз. Келесі вариантымыз концентрация градиентіне қарсы бағытта. Үшінші концентрациясы төмен орыннан концентрациясы жоғары орынға. Келесі бірдей бағытта. Енді бізде концентрациясы жоғары орыннан концентрациясы төмен орынға қарай ауысады. Негізгі жауап осы. Енді бізде картинка кіргізетін болсақ, мына картинканы былай кіргізуге болады. Және егер мына вариантымыз ұнамаса, удалить ету болады. Егер осы сұрақтың копиясын создать еткіміз келсе, создать копию. Егер сұрағымыз ұнамаса, удалить. Егер мына міндетті түрде болатын болса, мынаны активіне қоюға болады. Енді келесі бізде осы сұрақты егер тест түрінде жасатын болсақ, настройки, тестті мынаны активті алып қоямыз. Егер сауалнама жасайтын болсақ, мынаны активтілемей алып тастаймыз.
келесі мына жерге вопросы қайта барамыз. Енді мына вопросы барғаннан кейін мына жерде ответы шықты. Енді бізде мына жерде бізде концентрациясы дұрыс концентрация жоғары орнына концентрация төмен орынға. Енді бұл дұрыс жауабымыз міне мынау. Осыны белгілейміз. Және бұл сұраққа неше балл қоямыз? Мына жерде таңдап аламыз. 10 балл қойдық. Міне келесі готово, бастық. Енді екінші сұрақ таңдау үшін біз келесі добавить вопрос. Мынаны басамыз. Келесі сұрағымыз осмос деген жартылай өткізгішті мембрана арқылы қозғалса басайық. Келесі бұнда сұрағымыз мынау варианттары вариантымыз қанның энтерді басамыз. Келесі лимфаның үшінші ағуыздардың төртінші судың. Енді төрт вариант жасадық. Енді тағы да келесі арқарай настройкеға бардық. Мына жерде тест. Енді вопросыға барамыз. Вопросыға барамыз. Мына жерде тағы да ответы деп шықты. Бізде мына жерде сұрақтың жауабы төрт судың. Енді бұны белгілеп аламыз. Енді мынаған балл. Егер 10 балл беретін болсақ, тағы да 10 балл белгілейміз. Готово деп басамыз. Енді мына жерге келесі, мына жерде ответы, яғни ответін жіберілген жауаптарын қайдан көруге болады. Мысалы, создайте дейміз. Бұнда келген жауаптар мына Excel таблица түрінде көрінеді. Осында қабылданады. Егер уақыт өткеннен кейін принимать ответ мынан активті қылмасақ, уже жауабын тестіға жауап бере алмайды. Келесі мына жерде вопросы, ответы, настройки қарастырдық. Енді мына жерде отменить және вернуть. Мына кері және қайталауға болады. Отменить, вернуть. Келесі міне жасалған сұрақтарымызды немесе сауалнамамызды предварительный просмотрдан басып көруге болады. Міне келесі ары қарай мына жерде біз емітуге болады, фондар қоюға болады. Мысалы изображение қандай фон, егер мынандай фонды қоятын болсақ, вставка фонның түрін өзгертетін болсақ, міне және колонн титул қоюға болады, дата мен уақытты қоюға болады. Енді ең артында біткеннен кейін біз ответы отправить басамыз. Енді мына жерде жеке-жеке жіберетін болсақ, почтаның атын жазуға болады, немесе түгел ссылка арқылы жіберетін болсақ, копировать, мына ссылканы WhatsApp-қа салуға болады. Вот, біздің жасаған тест түрінде жауап сұрақтарымыз осы. Егер сауалнама қоятын болсақ, өзгешелігі мына жерден тестіні алып тастаймыз. Және жаңағы айтқан Google форма сауалнама қоятын болсақ, текст және строка абзацтарды таңдауға болады. Және мына шкалаларды таңдауға болады.